Пейілімді алма, Құдайым. Барды аузына тұтамыз, ақ құшақпен құшамыз. Қонақ келсе қуанып, қарлығаштай ұшамыз. Үйде барды бересін, құрметтеп кегесін, пәленшенің үйінде жоқ екен ғой демесін. Деген ойдан арылмай, шашыласың тарынбай, алып көбіп жүресін, жүрегің сәл жарылмай. Жемесе ұл жемесін, тыныш отыр төгесін, дейміз дағы ұрысып, қонақтың көріп төбесін. Көңіліне қараймыз, Құдайымызға балаймыз, дәмін татпай өзіміз, іш же деуге жараймыз. Қонақ кетіп тарқайдан, түрімізбен аңқайған, риза болып қаламыз, көтеріліп көңіл марқайған. Ағарып атқан таңдайымыз, жетісіп жүрген жандайымыз, 40 күн қонақ келсе де, осыдан сірә танбаймыз. Анау үйде жетпейді, мынау үйде жетпейді, қонақ күтіп шашылсақ, ештеңеміз кетпейді. Қарызды ала саламыз, қарызды бере саламыз, ақ көңіл онда інішек, ақ көңіл онда ағамыз. Қуанамыз келгенге, қуанамыз көргенге, осымыз үшін Құдайым кең пейіл бізге бергенде. Осылай болсын іләйім, жарқырасын күнәйім, малымды алсаң аларсың, пейілімді алма, Құдайым деген қалыпты. Қыз беріскен қыз алып, құдажанын ұғалық. Ата-бабам бұл жолды қалдырған ғой мұрағып. Қыз берсек те құдамыз, қыз алсақ та құдамыз, құрметтеп, қадірлеп төрге қарай шығамыз. Сыйласамыз сіз біз деп, қуырылады шыжбыж көп, сағынысып жатамыз, кейде тіпті күндіз деп. 1000 жылдықты тіледік, дейміз аңсап жүредік, әр жыл сайын қуантты шаңыраққа үленіп. Шүкір дедік осыған, бүтін делдік осыдан, сөз берсе де құдаға дей саламыз қосылам. Сенгендіктің белгісі, енгендіктің белгісі, құрметтеу құданы көргендіктің белгісі. Жансын десең шырағым, ақсын десең бұлағым, құрметтеп жүрерсің қолын алып құданың. Көңіліңнің ән басы, сезіміңнің арнасы, құда арқылы құлпырар, өміріңнің жалғасы деп едім, құдаларыңызбен құлпырып, жалғасып жүре беріңіздер. Біреудің қызы болып, біреуге жаратылған, ененің ізі болып, жолыңды арасырған, әкені ата деді, апаны ене деді. Келіннің қадамынан балаңды егеледі. Үй іштің бәрінің де, өзгерді әніміл де, балдарың мырза бала, қыздарың еркегүлге айналып жүре берді, көз көрді бұл өнерді, келін де бір қызым деп ойдан ой түрегелді. Ұлыңа ұлың қосты, қызыңа қызың қосты, немере шекерлерді алдыңа әкеп тосты. Мұндайда шалқып толып, басыңа бақыт қонып, келінің кетеді екен, қызыңнан артық болып. Осыған шүкір дейсің, көңіліңді бүтіндейсің, Аллаға ырзамын деп аузыңнан түсірмейсің. Біреудің қызы болып, біреуге жаратылған, енелер келінге көңілің толып, қорғай жүр қанатыңмен деп едім, келінді қорғай жүріңіз. Тәтті ме, шекер ме екен, қоймайды көтермесең, ойнайды алақаныңда, немере көр, бекер десең, бекер деп айта алмайсың, меселін қайтармайсың, секіріп атқып мінсе, ат болып қайқаңдайсың. Мұрныңды шұқылайды, тепкілеп ықылайды, тәттінің немереге дәмі де тұшымайды. Ата деп алдан шықса, ұтылып сөзден қысқа, өмірдің не екенін сезесің осы тұста. Өзің ақ мойындайсың, бұрынғыдай ылағып жайылмайсың, бетінен бір иіскемей сірә де тойынбайсың. Қиынды ұмыттырар, жүректі жылттырар, немере осы екен ғой, ата деп күліп тұрар. Алдында кішіресің, Ымын да түсінесің, шаршасаң бір иіскетіп, шалқаңнан түсіретін немере палдай екен, жаңатқан таңдай екен, немере мұндай болса, шөбере қандай екен деп едім, шөбереге жете беріңіздер. Үлкен рахмет. Неткен жылы сөз едің, бір ыстық леп сеземін, Құдайға шүкір дегенде орнына түсер өзегің, ойыңда онда жайында, көңіліңде онда жайында, бойыңа сіңер ас болып, ішіп жеген қант шайыңда. Қанағат тұтып барғанмың, асқақтай берер арманың, Құдайға шүкір дегенің, тағдырға ырза болғаның. Ырза болып жүрсең сірәда, ренжімес саған інаға, Құдайға шүкір деген сөз өміріңе мұнара. Айтқаным емес бір менің, шүкірмен шатты күндерің, Құдайға шүкір дегенге шүбә келтіріп жүрмегін. Келтірсең шүбә шырағым, шыңырауға төмен құладың, жарқырап жанбай шырағың, белгісіз қайта тұрарың. Жаманның жолын құлыпта, бас иген әдет ғұрыпқа, Құдайдың құлымын десең, Құдайға шүкіріңді ұмытпа деп едім. Құдайға шүкірді ұмытпай жүргендеріңізге үлкен рахмет.